Қайырбеков Ақылтай, дәрігер-кардиолог, медицина ғылымдарының докторы, профессор, Жангелдин ауданының Торғай ауылында дүниеге келген. Қайырбековтің еңбегі бірнеше рет түрлі марапаттармен атап өтілді. 2001 жылы жоғары аттестаттау комиссиясы төралқасының шешімімен оған медицина мамандығы бойынша профессор ғылыми атағы берілді. 2013 жылы Алматы мемлекеттік дәрігерлерді жетілдіру институтының мерейтойлық медалімен марапатталды. 2017 жылы Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін төсбелгісімен марапатталды. Ал 2018 жылы дәрігерге алтын дәрігер атағы берілді. 2003 жылдан бастап Қайырбеков Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетінің профессоры және 2013 жылдан университеттің клиникалық фармакология және фармакотерапия кафедрасының меңгерушісі болып жұмыс істеді. 2016 жылдан клиникалық фармакология және фармакотерапия курсының меңгерушісі. Соңғы жылдары клиникалық фармакология кафедрасының профессоры болып жұмыс істеді. Ақылтай Қайырбеков Алматы қаласының номері 1-ші қалалық клиникалық ауруханасының Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне арналған терапия бөлімінің емдеу консультативтік қызметіне зор үлес қосты.